Көйлікті сатып емес, ұрлап киетін әйел ұсталды. 36 жастағы ақтөбелік дүкендерден киім кешек ұрлауды әдетке айналдырған. Соңғы дерек бойынша ол Әбілқайыр хан даңғылы бойындағы дүкеннен 3 көйлікті қолды қылған. Жедел профилактикалық шара аясында күдікті ұсталды. Ол бұған дейін де қылмыстық жауапкершілікке тартылған. 38 жастағы дүкен иесіне келтірілген шығын көлемі 62 мың теңгені құрады. Күдікті бұрын сатып алушы ретінде бірнеше сауда орындарында болып, байқатпай киім ұрлығымен айналысып жүрген. Атап айтатын болсақ, осыған дейін Мәншүк Мәметова көшесіндегі сауда орындарының бірінен 6 мың теңгенің көйлегін қолды еткен. Қазіргі таңда күдіктінің есебінде дүкен ұрлығы бойынша 2 факт тіркеліп тұр. Алға ауданы Қайыңсай ауылында қарасораға ұқсас есірткі зат табылды. Ауладағы күдікті өсімдікті иісшіл ит анықтапты. Заңсыз есірткі затын өсірген үшін 46 жастағы тұрғынға қатысты тергеу жұмыстары жүргізілуде. Өңірде Көкнар 2017 жедел шарасы жалғасуда. Қарасораның 600-ге жуық түбі тәркіленді, жалпы салмағы 28 келіден асады. Сонымен қатар 20 шілдеде Көкнар 2017 шарасы барысында Алға ауданының 37 жастағы тағы бір тұрғын ұсталды. Оның бау-бақша жұмында мақ есірткі құрамда шөбін заңсыз өсірген анықталды. Оны көзден таса жерде өсірген 466 түп өсімдік тәркіленді. Қазір анықталған фактілер бойынша сот алды, тергеу амалдары басталды. Лағат Арғынұлы, Венера Серғазина, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан, Ақтөбе.